Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қаламыздағы Здоровое питание фирмасы жұмысын бастамай жатып жабылып тынды. Тақырға отырған кәсіпорын өз жұмысшыларын зар жылатып жалақсыз қалдырды. Қарағандыда 100-ден астам адам пәтер алаяқтарынан зардап шекті. Төрт қабырғалы тұрғын үйге қол жеткізу үшін олар банктерден несие алып, белшесінен қарызға батқан. Қарағанды жарық компаниясы жаз жігері жыл сайынғы граффити байқауын жариялайды. Жас суретшілер өздерінің эскиз жұмыстарын компанияның бас кеңсесіне әкеліп тапсырулары керек. Қаламыздағы Здоровое питание фирмасы жұмысын бастамай жатып жабылып тынды. Тақырға отырған кәсіпорын өз жұмысшыларын зар жылатып жалақсыз қалдырды. Бір жылдық айлықтарын бермеген басшылық қол астындағылармен соттасып жүрген көрінеді. Еңбек құқықтары тапталған бір топ азамат бүгін тағы бұрынғы жұмыс орнының алдына жиналып адал ақыларын даулады. Қазір жұмысын тоқтатып, есіктеріне қара құлып салынған бұл ғимаратта Іргебай Қашқанбай күзетші болған. Істің отымен кіріп, күлімен шықтым деген азамат құрылысты тәулігіне 24 сағат бір жыл қарауылдапты. Алайда алған бақыр тиыным жоқ дейді. Фирманың күзетшіге берешегі 1 миллион 150 мың теңгені құрап отыр. Енді кімнен ақшасын өндіруді өзі білмейді ал. Бұнда ешбір өнім шығарған жоқ. Тек қана құрылыс жүріп жатты. Одан кейін мердігер компанияларға жаңа ақшасын төлемеген кейін олар тастап кетті. Қазір объект бос тұр. Ал бұл жаңағы мемлекеттік бағдарламамен салынып жатқан. Майкүтікскіп бітіс фабрика деп өздеріңіз көрдіңіздер ғой. Осының жаңағы жалғасы ретінде жаңадан бағдарламамен салынып жатқан құс фабрикасы негізі мына. Дөскейдегі не суы, не жылуы жоқ мекемені қарауылдаған тағы 10 азамат бар. Айына 41 мың теңген аламыз деп уағдаласқанда, бірақ алғашқы 2-3 айын беріп алдап қойған басшылары қол астындағылардың бір жылдық еңбектерін жеп қашып жүрген көрінеді. Сотқа да жүгінген, парламентке хатта жолдаған, бірақ мойын бұрған ешкім жоқ деп ашулы. Генеральный прокуратураға 2 рет жаздық. Астанада Нұр Отан партиясына, жергілікті Нұр Отан партиясына, облыс әкімі, президент сайтына, әкімшілігіне даже жазбаған жеріміз жоқ. Біреуінің хатталдық деген хабар келеді, бірақ жоқ. Ендігі біздің осы сіздердің телевизиядан көмек болса болды, болмаса не халықаралық адам қорғау құқығына жазамыз. Қалталарында көк тиын қалмаған күзетшілердің шағымын жеке сот орындаушылары қарап жатыр. Мердігер компанияның берешегінде зейнет қорына қаржы түспегенін білсе де, алып беруге әмірлері жүрмей жатқан көрінеді. Себебі фирма өзін банкрот деп жариялаған. Ол фирманың бір тиыны жоқ, қазір мүліктері кепілге алынды. Қарыздарын өтемесе бар мүлкі тәркіленіп, жұмысшылардың жалақысы сол арқылы беріледі. Өздеріне тиесілі жалпы 5 миллион теңге көлеміндегі жалақыларына қол жеткізбей тыншымаймыз дейді ашулы топ. Керек болса, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымын араластырып, еңбек құқығымызды таптатпаймыз деп отыр. Гүлназия Мейірханқызы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 100-ден астам адам пәтер алаяқтарынан зардап шекті. Төрт қабырғалы тұрғын үйге қол жеткізу үшін олар банктерден несие алып, белшесінен қарызға батқан. Зардап шегушілер арнамызға келіп, тілшімізге қалай тақырға отырғандарын айтты. Бүгінгі күні Октябрь аудандық соты аталмыш қылмыстық істі қарап жатыр. Баспанаға қол жеткіземдеушілердің қатарында Ольга Ларионова да болған. Жаңа пәтер алуды ұсынған танысының сөзін құбалып, ол достарымен жақындарынан қарызға ақша алған. Ольга үкіметтен үй алу өте қиын және ұзақ екендігін түсініп, бұл ұсынысқа бірден келіскендігін айтады. Танысы үйдің құнын 5000 долларға бағалаған көрінеді. Бір қызығы, үйді Қарағандының кез келген жерінен алуыңа болады деп сендірген. Бұл жөнде менің сеніміме селкеу түспеген еді. Себебі олар әкімшілік, коммуналдық қызмет, қойылатын мөрлер жайын айтқан еді. Бақыт ол туралы арнайы тексеріп, олардың әкімшілікте қызмет атқаратынын және тізімнің бар екендігін анықтағандын. Сол себепті мен келістім. Бұл бұлыққа батқан зардап шегушілердің нақты саны 102 адам. Олардың біразы болған алаяқтық сәрекет туралы қауіпсіздік қызметіне хабарламаған. Аталмыш заңбұзушылық бойынша қылмыстық іс қозғалған және тергеу жұмыстары басталған. Тергеу амалдары барысында мұндай әрекетпен 2 әйел адам айналысқандығы анықталған. Бірі ұнамды ұсыныстармен көпшілік көкейінен шығып отырса, бірі алынар ақшамен жұмыс жүргізген. Сот отырысына келген адам саны көп болды, шамамен 60 адамдай қатысты. Жазаланушылардың қорғаушы өкілдерін қарастырмағандықтан сот процесі өткен жоқ. Олар хабардар етілмеген дейді. Бұл жайт көпшіліктің ызасын келтірді. Қылмыстық тергеу ісі қаралды, біз барлық сот актілерімен таныстық, алайда кінәлілер бізге берген соманы қайтарған жоқ. Сот ісі өтпеді, олар әлі бостандықта. Дәл осы жайт менің шымбайыма батады.
Зардап шегушілер берілген ақшаның қайтарылуын қалайды және алаяқтардың қамауға алуын сұрайды. Істеген әрекеттеріне байланысты жаза толығымен мойындалған жоқ. Келесі сот отырысы осы айдың аяғында өткізіледі деп жоспарланып отыр. Бүгінде агроөнеркәсіптік кешен бойынша өңдеуші салалардың дамуына еліміз қамқорлық көрсетіп келеді. Яғни олардың өнім өңдеудегі қиыншылықтарына төтеп беру үшін үкімет арнайы субсидиялау қарастырған. Облыс әкімшілігі аппаратында өткен жиында осы жағдай қаралды. Жиынға бірқатар ауыл шаруашылығы мамандары, өнім өңдеуші өнеркәсіп өкілдері және селекторлық режимде облысқа қарасты қалалар мен аудандар қатысты. Шараға арнайы келген ауыл шаруашылығы вице-министрі агроөнеркәсіптік кешен бойынша бірнеше мәселелер көтерді. Мысалға, ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер қосылар құн салығын төлеуден босатылғандықтан барлық күш аталмыш өнімді өңдеуші салаларға түседі. Осы жағдайды қолға алу үшін министрлік шиеленісті шешу жолында жүйе құрылатынын айтты. Біз бүгінде осы салада белгілі бір жүйе құрамыз. Яғни осы жағдайда бастапқы өнім өндірушілердің маңызды рөл атқарған қалаймыз. Өндірілген өнімдерді өңдеуші ұйымдарға жеткізуді қалыптастыру керек. Өңдеуші саланың төлейтін қосымша құн салығын сол кәсіпорынды жетілдіруге, өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға жұмсау керек. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөнінде сөз алған Ермек Беделбайұлы заң аясында мемлекет қолдау көрсететінін атап айтты. Аталмыш салалардың жұмысын жақсарту үшін аккредитациялаудан өткен заңды тұлғалар негізінде қосымша құн салығын төлеу үшін субсидиялау бойынша көмек көрсетіледі. Агроөнеркәсіптік кешен барысындағы субсидиялау екі тарау бойынша жүргізіледі. Біріншісі өңдеуші өнеркәсіпті аккредитациядан өткізу, ал екіншісі субсидиялауға байланысты өтінім беру. Заготовительные организации в целях Өнімді өңдеуші өнеркәсіптер қосымша құн салығы бойынша субсидиялық көмек алу үшін алдымен аккредитациядан өтуі керек. Содан соң ауыл шаруашылығы басқармасына келіп өтінім берген соң тіркеуге алынады. Аккредитациядан өту ол субсидиялық көмек беру үшін ғана өткізіледі. Субсидиялау бойынша көрсетілетін көмек жылына бір рет тағайындалып отырған. Түрлі басшылық өкілдерімен кездесіп пікір алмасқан соң бұл шараға өзгеріс енгізілген. Биыл бір жылда 4 рет өткізілетін болды. Бұл агроөнеркәсіпті дамытуда ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасын жақсартуға көп септігін тигізетінін айтты сала мамандары. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қала әкімшілігімен жастармен жұмыс орталығы аймағымыздың белсенді жастарын арнап Лагуна демалыс орнында лагер ұйымдастырды. Онда көктемгі су тасқыны кезінде жұртшылыққа көмек көрсеткен жастар ұйымдарының көшбасшылары шақырылды. Шараның басты мақсаты қаламыздың қоғамдық саяси өміріне белсене араласу мен өмірге деген құлшыныстарын арттыру болып табылады. Демалыс орнына Амос ұйымының атынан келген Дарын Дәкім облысымыз алапат судың астында қалған кезде жұртшылыққа қандай көмек көрсеткендіктерімен бөлісті. Балаларға берері көп, олар мысалы қоғамдық нелерге араласуға, балаларын өздерін ашуға көмектеседі деп ойлаймын. Білім жағынан да және де қоғамдық нелерге байланысты жағынан да көмектеседі. Аталмыш лагер жұмысы екі күнге жалғасады. Ұйымдастырушылар жастарға көтеріңгі көңіл күй сыйлап, мұнда келген 30-дан астам белсендіге қызықты ойындар мен түрлі сайыстар ұйымдастырған көрінеді. Осы қала жастары бізге өте үлкен көмек көрсетті, қатысты. Сондықтан іс шараға белсенді көмек көрсеткен үшін біз осы жастарды лагерге қатысуға мүмкіндік бердік. Ал лагердің жабылу салтанатында қатысушыларға сыйлықтар беріліп, арнайы диплом мен мадақ қағаздар табысталады дейді ұйымдастырушылар. Ажар Молдашева, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қараған телеарнасы. 28 жастағы Ирина Шевченконы өлтірді деп танылған күдікті тергеу аяқталғанша изоляторда отыратын болды. Бүгін Қазыбек би аудандық 1-ші сотында айыпкер тұтқынға алынды. Тергеу нәтижесі толық анықталған соң қылмыскерге тиісті жаза тағайындалмақ. Еске сала кетсек, шілденің 16-сында Ирина Шевченко машинасын сату үшін үйінен шығып кеткен. Сол беті ұзаққа отбасына қайтадан оралмаған қыздың көлігін келесі күні тәртіп сақшылары басқа ауладан тауып алған. Қылмыстың ізі суыма 24 жастағы азамат ұсталды. Қазыбек би аудандық 1-ші сотының судьясы Еркеш Маукеннің айтуынша айыпкерді облыстық ішкі істер басқармасы 2 ай тергеу изоляторына қамады.
Қылмыскер өзінің кінәсін мойындаған, бақилық болған қыздың туысқандары сотта бола алған жоқ, себебі олар жазықсыз құрбан болған қызда жерлеу рәсімінде жүрген болатын. Бұл азамат аса ауыр қылмыс жасауы мүмкін деп болжануда. Тергеушілер мұндай шектеу шарасын тергеу амалдары барысында қолданып отыр. Абайлаңыздар, бомба. Осылай деп жалған хабар таратып, халықты дүрліктірмек болған жасөспірімді теміртаулық полицейлер қолға түсірді. Азамат бұлғылығын жайғана әзілдеп түсіндірген. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, шілденің 21-де 112 телефонына бір адам жер үйде жарылғыш зат қойылды деп хабарлайды. Белгіленген жерге барлық тәртіп сақшылары, төтенше жағдай қызметкерлер лезде жетіп, саперлар айналаны тінтіп шыққан, алайда ештеңе таба алмаған полицейлер алданғанын біле. Құқық қорғаушылардың жедел іздестіру нәтижесінде теміртаулық 18 жастағы күдікті көп кешікпей қолға түсті. Тәртіп сақшылары жалған ланкестің өздерін әуреге салған телефонын тәркіледі. Атың шықпаса жер өрте дейтін теміртаулық әзілқұмар сотқа жеткізілмек. Қазіргі таңда ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273-ші бабы, яғни террористік актілер туралы жалған хабарлама беру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағандыда жиыц ауруына шалдыққан такси жүргізушісі аты жаман дертті бірнеше азаматшаға біле тұра жұқтырған. Жекеменшек тасымалдаушы ретінде жұмыс істейтін қарағандылық тұрғыннан зардап шеккендер нәзік жандылардың нақты саны белгісіз. Әзірге тексерістен өткен 4 әйел адамнан аурудың белгілері анықталып отыр. Облыстық жиыц орталығына соңғы уақытта бірнеше әйел келген. Қан талдамасының қорытындысы бойынша зерттеуге келгендердің барлығында да аты жаман аурудың вирустары табылған. Орталық қызметкерлері жүргізген зерттеу бойынша олардың ортақ жыныстық әріптесі болғандығы анықталған. Әзірге біле тұра ауруды таратқан такси жүргізушісі ұсталмай отыр. Мамандардың айтуынша, дертке шалдыққан жандардың көрсеткіштік саны тек тексеріс бойынша анықталғандар ғана. Айта кету керек, жиыцпен ауыратын такси жүргізушісі облыстық орталыққа келіп емделуден бас тартқан. Бізге ол азаматқа бірнеше рет хабар бердік, ол осында келіп, біздің мына орталыққа келіп емделу жағынан. Өткені қазіргі таңда мына антиретровирустық дәрілер бар, сол арқылы емделуге болады ол кісіге. Бірақ қазіргі таңда ол кісі жаңағы біздің орталыққа келуге, емделуге, тағы да басқа жаңағы ем домнан өтуге қарсы болып отыр. Қарағандыда ғасыр індетіне шалдыққандар сан артуда, статистикалық мәліметтерде сандар жиынтығының өсуін көрсетуде. Бұған алаңдаған мамандар ВИЧ инфекциясымен өмір сүретін адамдар арасында өзара көмек тобын құрды. Психолог маманның қатысуымен өтетін айына 2 мәрте бас қосатын жиында аурумен күресу, дәрі дәрмектерді дұрыс қабылдау жолдары туралы маңызды кеңестер берілді. Аты жаман ауруды жұқтырғанын білген жандар сол сәтте қоғамнан алшақтана түседі. Психолог мамандардың пікірінше, мұндай адамдардың мінез құлқы тез өзгергіш келеді. Ортаға кері бейімделуі де, немесе ауруын жасырын ұстайтындар да күрделі мәселелер туындатады. Тіпті ауру дер кезінде анықталса да, тіркеуге уақытында тұрып ем қабылдауға келмейтіндер де бар. Олар қоғамның сыртқы пікірінен қорқып қашатындар дейді ақ халаттылар. Ауру екенін білген кезде адамдар өте қатты депрессияға түседі. Бұл адамдардың өміріне кері әсер етуі мүмкін. Әсіресе осы індетті жұқтырған әйел адамдар тұрмысқа шыға алмай қаламын, бала көтере алмай қаламын деп қорқады. Жетіспен ауыратын адамдар саналы түрде күрес жүргізуге психолог маманның міндеті жеткіліксіз. Әрбір адам өзімен өзі күрес жүргізу керек деп есептейді дәрігерлер. Құрылған топтың мүшелері бір-бірімен ашық әңгімелеседі, телефон нөмірлерімен алмаса алады. Әрі олар бірін-бірі жақсы түсінеді, себебі ауруларын жасырмай ашық айта алады. Бірақ бір өкініштісі, балалары да дәл осындай диагнозбен туылуы мүмкін болғандықтан ұрпақ жалғастыруға ниет етпейді. Олар мен басқа қызбей немесе басқа әйелдермен танысқым келмейді деп жиі айтады. Себебі өз аурулары жайлы айтуға тура келеді. Көпшілігі оларды түсіне бермейді. Адамдардың қоғамнан алшақтамауына, тұйықталмауына, өз дертін жасырмауына үйрету үшін тренингтер өткіземіз. Аты жаман аурумен ауыратындардың қатарында әртүрлі санаттағы азаматтар да бар. Алайда ерлерге қарағанда әйел адамдар бұл вирусты жиі жұқтырады екен. Мамандар бұл індетке жасы әлі 15-ке толмаған жасөспірімдер шалдыққанына алаңдаулы, өйткені бүгінгі таңда олардың саны 2000-нан асатын көрінеді. Меруерт Балкиева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Назар аударыңыздар. Қарағанды жарық компаниясы жас жігері жыл сайынға граффити байқауын жариялайды. Жас суретшілер өздерінің ескі жұмыстарын компанияның бас кеңсесіне әкеліп тапсырулары керек. Өтініштер тамыз айының бірінші жұлдызына дейін қабылданады. Байқаудың негізгі тақырыбы Конституцияның 20 жылдығы, ұлы жеңіске 70 жыл және Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жылдық мерейтойлармен байланыстырылып отыр. Байқаудың негізгі шарттары туралы біздің тілшіміз біліп қайтты. Жаз жігері байқауына қатысушылар электростанциясының трансформаторларын түрлі түспен бояу керек. Байқау жүргізіліп келе жатқан 4 жыл уақыт ішінде көше суретшілері 300-ге жуық қабырға суреттерін салған. Еліміз бойынша Қарағанды жарық компаниясы граффити өнерін қолдайтын жалғыз компания. Әрі суретшілерге заңды түрде сурет салуға рұқсат берген. Айдар Мұңайтпасов аталмыш сайыста 2 жыл қатарынан топ жарған. Жас жігіт көркем сурет өнерімен бала кезден бастап айналысып келеді. Бүгінде жасы 27-ге енді толған Айдар өзінің шығармашылығын аяқ асты буырқанған сезімдерден туындайды дейді. Хотелось бы, чтобы люди иногда нажимали на паузу и оглядывались по сторонам, потому что по сторонам все-таки много чего красивого бывает в жизни. Табиғи құбылыстардың алуан түрлілігін Айдар өзінше түсінеді. Көз алдындағы көркем табиғатты бейнелеу үшін оған бар болғаны бірнеше бояу құтылары қажет. Алайда бұл бояулардың құны да әжептеуір. Бір құты бояудың құны 1000 теңге. Өткен жылғы салған туындысына шамамен 15 құты кеткен. Десек те, ұйымдастырушылар жағы барлық шығынды өз мойындарына алып, әрі жеңімпазға 150 000 теңге беріп, облыс әкімінің грамотасымен марапаттаған. 2 жыл қатарынан жеңімпаз атанған жас жігіт биыл да өзінің бағын сынап көрмек. Оның үстіне суретші қаланың орталық саябақ алаңын граффитидің үшті стилінде сурет салуды армандайды. Әзірге Айдар демеушілер іздеп жүр. Өзінің қабілетін көрсетіп, шығармашылығымен бөліскісі келген қарағандылық тұрғын санаулы секундтар ішінде біздің телеарнамыздың логотипін салып берді. Қараған жарық бұл шығармашылықтың осы түріне қолдау танытып отырған жалғыз компания. Соның арқасында жүздеген адамдардың өнерлері баршаға мәлім болды. Жастардың шығармашылығын дамытуда бұл үлкен қолдау болып отыр. Граффити ұйымдастырушылары байқауға қатысушылардың өмірге деген құлшынысын арттырғысы келеді. Ең алғаш рет аталмыш дода 2011 жылы бастау алған болатын. Содан бері байқауды жыл сайын өткізу дәстүрге айналған. Бұл адамдар ойының ашық айтылуының бір түрі. Бұл ешқандай да заңсыз емес. Суретшілер өз ойларын осылайша білдіреді. Адамдардың ойлау шегіне, қиял ғажайып дүниелеріне еш шектеу болған емес. Сонымен граффити байқауына қатысам деушілерге суреттерді әдемі салып, ескіздерін 1 тамызға дейін Мұқанов көшесі 57/3 мекен жайы бойынша Қарағанды жарық компаниясының бас кеңсесіне әкеліп тапсырулары керек. Айта кету керек, алдын ала берілген тақырыптардан бөлек үлкен қаланың таныстырышылығы де бояу жүзінде көрініс таппақ. Мирі Өртпалкиева, Жасылан Мақылбеков, Бақтер Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.